Менің ұлдарым, менің байлықтарым өзіме тиесілі. Бұл нағыз ақмақтың ойы. Ұлдары мен байлықтары қалай оныкі болады, егер ол тіпті өз-өзіне тиесілі болмаса. Менікі дегеннің бәрі Құдайдікі. Айналайын, Құдайымның әр не қылғанына, не бергеніне шүкір деп, тілін тістеп, сабыр қыла берсе, аштан өлтірмейді. Өзі есебін тауып, бір жеткізеді. Жеткізуі хақ. Жақсы келін құрдасыңдай болар. Жақсы ұлың сырласыңдай болар. Суды құм бүгейді, дауды қыз бүгейді. Ауылдасың жақсы болса, ағайының не керек? Алғаның жақсы болса, айтың тойың не керек? Бақ қонатын адамның ұлы епті, қызы көрікті. Қыз баланың тілегі Тәңірден, қызыл дәннің барар жері диірмен. Жаман қатын байына жалғыз атын сойғызар. Жақсы қатын жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Ай мінбей атыңды мақтама, жыл тұрмай қатыныңды мақтама. Атың жебір болса, Құдайдың бергені, қатының жебір болса, Құдайдың ұрғаны. Әйелді теппе аяқпен сағысынар, баланы ұрма таяқпен бағысынар. Үйдің ұлығы ер, үйтқысы әйел. Өз жарыңды жаттай күт, жат көрсін де түңілсін. Бір-біріңді қадір тұт, жұрт үлгі алсын да үңілсін. Әйеліңмен дос бол, үйіңе береке кіреді. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді. Аналар туып жатқанмен, даналар күнде келмейді. Жақсы болса алғаның, үйіңнен кісі кетпейді. Жаман болса алғаның, шын досың да шеттейді. Қатын көп болса, шөмішті ит жалайды. Ердің жақсысы елімен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Тауықты тойындыра алмайсың, қызды кейіндіре алмайсың. Әйелді табағынан байқа, баланы талабынан байқа. Қой баққанға ат таңдатпа, тіс қаққанға қыз таңдатпа. Әйелге ана, балаға дана деп қара. Қызда қылық жоқ деме, момында былық жоқ деме. Әр әйелде болады мың сан қылық, қылықтың ең жаманы жасандылық. Жақсы елдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Әр адам сөйлеген сөзін арамын алып тастап, адал сөйлеуге тырысу керек. Сөйлеген сөздің де қаны, жыны аралас болса, тыңдаушының мейірі қанбайды. Ата-ана тірі болса, қызметінде болмақ. Өлген болса, дұға қылмақ уәжіп.